иә сіз бөліп жіберді сөздің аузында осы жерде жаңа жукаев деп айтып кеттің бір сұрақ жукаевтің матчы жалпы қазақтан шыққан қазақстаннан шыққан этникалық ретінде ақтаулық жалғыз және бірінші спортшы ATP тур деңгейінде өнер көрсеткен дәл осы турнирде бір әттеген ай дегенім жукаевтің бейбіт жукаевтің матчын біз бірінші корттан көрдік ә, ол жерде әрине көрермендер ол жерге жіберілген жоқ өйткені бізде теннис орталығы кішіректеу ә, соның матчын неғылды комментатор ретінде жоқ жүргізген жоқсыздар ма мен тек қана жаңағы орталық корттың ғана жүргіздім бірақ енді ана жаңағы жаңалықтардан несінен көріп отырмыз ғой енді сетка жукаевқа қатысты бір бір ауыз сөз айтатын болсам жалпы бейбіт жукаев осы былтырдан бері асқар қателеспесем жақсы өнер көрсетіп жатыр новак джоковичтің ең соңында баспасөз мәслихатын өткізді ғой турнирден кейінгі сол кезде мен аудармашы болдым сол кезде бір кісі бір журналист сұрақ қойды осы жукаевтен сіз алдында екі үш рет жаттықтыңыз бірге сізге спаринг партнер ретінде болды қалай бағалайсыз бола ма бала болмай ма қазақтан тенисшы шыға ма екен шықпайы ма екен деп өйткен бізде білесіздер ғой енді әлемдік деңгейде элиталық деңгейде көбінесе ресейден және басқа елдерден келген азаматтар ә, ә, қазақстан азаматтығын алып жүргізіп ә, жатыр иә легионерлер ә, сол кезде джоковичтің маған жауабы қатты ә, Өткен өйткені айтты ә, джокович оның ә, подачасы яғни допты іске қосуын өте қатты бағалады yeah. мен бұндай деді осыған дейін ә, көп көрмедім деді мен оның подачасы өйткені екі жүз жиырма жеті екі жүз отыз бір кәдімгідей тұрақты түрде подавать ететін шақырым сағат па иә сағат иә бойы да бір тоқсан үш пен бір тоқсан жеті енді ол қазақ үшін жақсы yeah. үлкен ө, көрсеткіш ө, бой ретінде физиологиялық жағынан және де мінезі де қатты ұнады деп ө, айтты сосын джокович вич иә бірінші партнер болғаннан кейін екінші күнде үшінші күнде біздің ұйымдастырушылардан сұрайды yeah, ғой кімен жаттықым келеді деген кезде сол балаң қайта қайта шақырғанын айтты жақсы ақпараттар yeah, кен yeah. екі үш рет жаттықты ғой yeah, ш рет жы мен она, кімнің Камила, келді, оны кімнің yeah. -да? несінен көріп қалдым жаңағы камилла керімбаева жүрді ғой осы жарыста келді шымкентте еді ғой негізі соның инстаграмнан сторисінен көріп қалдым екеуі бейбіт жоқаев екеуі жаттығып жатқаныәол yeah. yeah, жоковичтің қуантатыны айтадыже баламен және өзінің өзінің командасында екі ағасы бар өзі жалпы егіздің сіңары екен қарындасы бар екен солармен сөйлескенін жеткізді және белградтағы теннис орталығына келіп жаттығып тұруына және одан бірге де а, кей, кей, мүмкіндік болса жаттығуына ә, болатынын айтып ә, шақырғанын жеткізді әлеуетіне ә. байланысты не айтасың не жетіспейді қай жерін қай тұстарын шыңдау керек енді жоқаевтың енді мен өзім жооқаевпен сол кезде турнир кезінде таныстым ағасымен де сөйлестім қазіргі таңда жиырма жастағы балада жеке тренер жоқ бапкер жоқ бапкері туған ағасы ол теннисші емес Ә, екіншіден джукаевта топты іске қосу жақсы бірақ ә, не жоқ жарыс жетіспейдіә тәжірибе тәжірибе жетіспейдітәжірибе ә, жақсы подача береді бірақ ары инициативаны беріп қояды қарсыласына допты үш төрт рет ұстап тұра алмайды жокович қазақ балалары ойнай алады деп тұр ғой шығады да ғой қазақтан енді екі үш шақырғаннан кейін спаринг партнер ретінде потенциал бар деді ғой ең бастысы әлеуеті бар